футболдан 2022 жылғы әлем чемпионатына іріктеу кезең аясындағы ойындар қазақстан құрамасы босния және герцеговина тег ойнады зесница қаласында өткен ойында 2-2 есебі тіркелді бұл кезесуде алаң алғашқы минуттан тізгінді өз қолына алуға тырысты қос қанаттан бірнеше мәрте шабуыл ұйымдастырды оған қазастанда футболшылар лайықты тойтарыс берді осылайша бірінші кезеңде есеп ашылған жоқ екінші таймда босниялықтар алға қарай ұмтылды десе де қарсы шабуыл ұйымдастырған қазақстандық құрама есеп ашып кетті оны 51 минутта жартылай қорғаушы исламбек қуат өзінің еншісіне жазды ал 74 төртінші минутта қазақстан құрамасының қақпасына пенальти белгіленді оны босниялық Миралим пиянич мүлт жіберген жоқ осыдан кейін лука Миналос 85 минутта бұрыштамадан әуелете берілген допты қақпада тулатты бірақ ойынның 94 минутында қазақстандық бахтияр зайнуддинов таразы басын теңестірді осылайша қазақстан қарсыласымен екі де екі есебімен тең түсті айта кетсек бұған дейін екі құрама бірдебір бір мәрте кездескен жоқ матчта олар тұңғыш мәрте шеберлік байқасты басқа кездесуде франция өз алаңында финляндиядан екі де нөл басым түсті айта кетейік қазақстандық құрама іріктеу сатысында д тобында сынға түседі қарсыластары франция украина босния және герцеговиня финляндия енді алдағы ойын тоғызыншы қазанда өтеді -өте -өте, бұл күні қазақстан өз алаңында босния және герцаговинамен қайта жолығады ендеше бұл кездесуде жерлестеріміз жеңіске жетеді деген сенім мол шерхан мұратбекұлы жамбыл ньюс